Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін менде тағы да Roblox. Бірінші этап, екінші этап, өздеріңіз білетіндей қазанбас. Бегушая голова. Біз бұны қазанбас дейміз, бастым. Енді мен осыны ойнайтын боламын. Қазір мына жақтан бір бас шығады. Мен уже жаттап алғанмын бұларды. Енді бұл маған жете алмайды. Қазір мына жақтан да біреу шығады, одан аттап өтеміз. Бұл жақтан да біреу шығады. Бұдан да секіріп өтеміз. Мына жақтан да біреу шығады. Қазір одан жанына өткізе саламыз да. Сосын мына жаққа кетіп қаламыз. Мына жақта да бір бас болу керек еді негізі. Бірақ жоқ. Енді мына жаққа түсеміз де бәрінің басына. Бірінші этаптан өттік па біз? Жоқ. Қалай барады? Дым түсінбей тұрмын мен мына. Жүгіреміз, жүгіреміз. Міне. Чекпоинт алдық. Короче, достар, мен ана жақта не екенін білмей қалдым. Енді өтетін боламыз. Достар, біз бірінші этаптан өттік. Енді екінші этапқа өтетін боламыз. Стадия. Стадия деген этап. Біз екінші этапқа келдік. Қазақша кезең деп аталады. Мына жақта бір. Қазақша кезең деп аталады деп қойсай. Қазақша кезең деп аталады. Мына жақта қазан басиктер болу керек. Есік ашылмай қалды, достар. Ужас. Достар, шошып кеттім ғой. Дым түсінбей қалдым, достар, прикиньте. Блин, достар, мен өте алмай жатырмын. Қазір өтетін боламын. Бүйтеміз де бүйтіп. Кіртес. Мына жақта басик бар. Қазан басик бар. Мына жақта да қазан басик бар. Қазан басик. Достар, мына жақтан біз чекпоинт алдық. Мына жақтан бүйтіп, бүйтіп өтіп кете саламыз. Мына жақта да қазан басиктер бар. Есік қай бетте екенін көру. Ямахау, Ямасау, Андерау, біз биле, Андерау. Достар, кіріп кеттім мен, уф. Наконец-то. Мен бұл жақты білем. Мен алдаманды. Мен бұл жақты білем. Достар, мен бұны білем. Мыналар бізді алдайын деп тұрған еді. Достар, біз мына жаққа келе жатырмыз. Ура, мына жаққа келдік наконец-то. Мен бұл жақты білемін. Ойбай. Мына жақта өтеді екен ғой мынау. Достар, мен білмедім. Қазір өтіп алайық, достар, мен а то қиналамын. Достар, біз осы жаққа келдік. Достар, мен екінші этапқа келдім, ана қазан бастап өттік. Қатып қалды, бак болып қалды, короче. Содан кейін өтіп кеттік. Үшінші стадия. Үшінші стадия мен өте алмаймын. Прям қиын, достар. Айта алмаймын. Мен де өте мен негізі өте аламын, бірақ қатты ойнай алмаймын бұны. Үшінші стадияны. Ойбай, мына жақта бар екен ғой. Байқамай қаппыз ғой. Біз мына жаққа сразу кетеміз да, чекпоинт. Е, прикиньте, достар, қараңдар, качок, качок қазанбыз. Қараңдар, қазір көрсетемін. Міне, о, качок, качок ғой. Жүрек, міне, качок. Қуып кеттім слишком. Міне, мына жақта да бір качогы бар екен. Мына былай секіріп аламыз, мына жақтан былай өтіп кетеміз, мына жақта сразу өтеміз. Мен білдім, бас бар екен мына жақтан. Қазір бас құлайды, келеді деген ғой, құлайды деген қалай кетті? Мына жақтан да келеді. Қазір уже дайын тұру керек, бастар келеді. Бастың үстінде тұр. Чекпоинт. Бастың үстінде тұрмасаң, не болады? Өлесің. Уә, мені ұстайын деп қалды, бірақ мен қашып кеттім. Бірінші көріп алмасаң, қиын екен. Уә, достар, әрең өттім. Достар, біз төртінші этапқа келдік. Ей, все, достар, бізде уже 6 минут өтіп кетіпті, ал біз болса енді төртінші этапқа келдік. Бұл жақта қанша? А, достар, білемін мен. Где-то бір мына жақта 10 этаптай немесе 20 этаптай бар. Білсем. Достар, мені шығарып тастайын деп жатыр. Енді, достар, осымен менің видеом аяқталды. Сіздерге ұнаса, лайк пен подписацияны ұмытпаңыздар. Мен енді, кешіресіздер, негізі қызық болып келе жатқан еді. Бірақ бізді төртінші этаптан шығарып жіберді. Енді ренжімейсіздер деген ойдамын. Сау болыңыздар.